Армыстар эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияға қонаққа Аңсар ақпараттық талдау орталығының дінтанушысы Султан Сабырбекұлы Жидебаев келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Сауат. Студия қонағымен бірге Құрбан айт мерекесі жөнінде әңгімелемекпіз. Султан Сабырбекұлы, жалпы біздің өңірімізде тағылымы мол Құрбан айт онлайн зияткерлік сайысының өтіп жатыр екен. Осы жөнінде кеңірек әңгімелесеңіз, қандай сайыс бұл, қандай байқау? Саламатсыздар. Тағылымы мол Құрбан айт онлайн сайысы. Бұл сайыстың өткізу мақсатымыз қазіргі пандемия жағдайында, карантиндік жағдайда онлайн құрбан болып жатыр. Ең бірінші бұл сайысты өткізудегі мақсатымыз халыққа Құрбан айт мейрамының ұлықтығын және бұл мейрамның ерекшеліктерін, мән мағынасын білдіру. Бұл сайыстан біз не мақсат күтіп отырмыз? Халық не алады? Халықтың діни сауаты артады және қоғамда тарап жатқан кей сыңар жақ бейтарап тараптар бар онлайн құрбанға қарсы, бұл дұрыс емес деген көзқараста халық арасында алауыздық тудырып жатқан пікірлерге жауап ретінде. Бұл сайысқа қатысқан адам осы құрбан айт жайында ислам ғылым қалы кітабынан оқып біліп, онлайн құрбанға мүмкіндік бар екенін, басқа адамның атынан аманаттаған жағдайда басқа адамның құрбан шала алатындығын кітаптан өзі оқып біліп, діни сауаты жетіледі және ол адам өзінің айналасындағы туған туысына, достарына өзінің алған нақты кітаптардан оқыған материалын, ақпаратын толық қанды жеткізе алады деп есептейміз. Сол себепті де осындай тағылымы мол құрбан айт деген онлайн сайыс өткізіп жатырмыз. Қатысушылар бар ма? Кімдер қатысып жатыр? Қатысушылар қазіргі таңда әлеуметтік желіде жарнама жүргеннен бастап қазіргі уақытқа дейін 20-дан астам қатысушы тіркеліп үлгерді. Кемінде бір 100-150 қатысушы болады деп күтілуде дәл қазір кезде. Сонда өту форматы қалай болады? Не айтып жарысады олар? Ислам ғылым қалы дейтін, екі ислам ғылым қалы дейтін кітап бар қазақ тілінде. Біріншісі Қайрат Жолдыбайұлы мен Мұхиттен Исаұлының ислам ғылым қалы дейтін кітабы. Екіншісі Нұрлан Анарқұлов пен Еркеұлан Қарақұловтың ислам ғылым қалы дейтін кітабы. Осы екі кітаптың негізінде құрбан айт бөлімі бар, құрбан бөлімі. Осы құрбан бөлімінен сұрақтар дайындалып жатыр қазіргі таңда. Үш нұсқалы сұрақ дайындалады, 25-25 сұрақтан. Осы Google форма қосымшасы арқылы онлайн тест тапсырады. Әр нұсқада 25 сұрақтан. Осы тестті тапсыруға 30 минут уақыт беріледі. Осы тесттен жоғары ұпай жинаған 10 адам келесі кезеңге өткізіледі. Келесі кезең Zoom қосымшасы арқылы тікелей эфирде билеттерді таңдап, сол жерде жауап береді. Әр билетке дайындалу алу үшін 2 минут уақыт беріледі. Жауаптарды қадағалап, жауаптардың дұрыс бұрыстан тексеріп отыратын әділқазы алқасы құрылған. Біріншісі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Ақтөбе бойынша өкіл имамы. Одан кейін екінші осы мемлекеттік емес ұйымдардан бірінші және Аңсар ақпараттық талдау орталығынан бір дінтанушы теолог маман осы қазылар алқасының құрамында болады. Осы үш адамнан құралған қазылар алқасы сұрақтардың дұрыс бұрыстығын тексеретін болады. Түсінікті. Жалпы енді құрбан шалу шарттары жөнінде әңгімелесек. Құрбан шалу негізі бүкіл нисап мөлшеріне жеткен мұсылман үшін мойнына уәжіп деген үкім беріледі. Құрбан шалу үшін белгілі шарттар болу керек. Ол үшін бірінші адам мұсылман болу керек және балиғат жасына толу керек, ақыл есі дұрыс болу керек және сапарда болмау керек. Сапарда болмау керектігін себебі сапарда жүрген адамға құрбан шалу мүмкіндігі қиын. Құрбан шалу керек, мал іздеу керек, оның етін тарату керек, сол себепті қиындық туғызады. Осындай шарттар болған жағдайда құрбан шалуға мүмкіндігі бар. Және де нисап мөлшеріне жету керек деп айтылады. 85 грамм алтын көлемінде қаржысы болу керек. Бірақ қаржы жоқ екен деп құрбан шалмаса да болады, бірақ негізі
бізде шалған абзалырақ, өйткені жылына бір ағырет. Құрбан шалынады. Сол себепті нисап мөлшері көп ескеріле бермейді. Мүмкіндігіңіз болса, төрт түрлі малдан құрбан шалынады. Ешкі, қой, сыйыр және түйе. Қой мен ешкіні жасы бір жастан асу керек. Ешкі міндетті түрде бір жастан асу керек. Қой алты айлық болса да болады, семіз ірі болатын болса. Сиырдың жасы екі жастан асу керек, түйе бес жастан асу керек. Сиыр мен түйені жеті адам бірігіп шалса болады. Жетеуінің де ниеті құрбандық ниетімен болатын болса, құрбан шалуына мүмкіндігі бар. Жалпы енді биыл әлемдік пандемияға байланысты біраз өзгерістер еніп жатыр ғой. Сол жөнінде айтсаңыз. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы онлайн құрбан жобасын жүзеге асырып жатыр. Бұл не үшін атқарылып жатыр онлайн құрбан? Себебі құрбан айт күндері мал алатын орындарда және мал сою пункттарында адам көп шоғырланатын, жиналатын болғандықтан, бұл адамды көп шоғырланатын жерлерден кішігірім адамның өзінің денсаулығы үшін бірінші кезекте адам өмірі болғандықтан онлайн құрбан жүйесін енгізіп жатыр. Бұл біздің дінімізде бір шариғатқа қайшы емес. Онлайн деген аманат деп есептесек болады. Сіз ол жерде өзіңіз болмайсыз, бірақ сіздің берген қаржыңызға сіздің атыңыздан алып, сіздің аты жөніңізді атап, сізге өкіл болып анатталған адам барып құрбанды шалады. Және де ол құрбанның етін зекет қоры аз қамтылған отбасыларға, көп балалы отбасыларға, мұқтаж жандарға өздері тарататын болады. Құрбан айттың бір ерекшелігі де осы. Қоғамда бір жылы қарым-қатынас қалыптастырады. Себебі құрбандық еті үшке бөлінеді. Бірінші отбасына, екінші туысқандары, көршілеріне, үшіншісі мұқтаж жандарға. Бұл дегеніміз қоғамның арасында теңестіру, бір қоғам арасында жылы қарым-қатынасты орнататын мейрамдардың бірі. Жалпы енді осы аталған сайтта малдардың бағасы бәрі қойылады шығар. Арнайы бағалар бекітіледі. Қазіргі таңда бекітіп жатыр осы. Қазір әлеуметтік желілерде де, әлеуметтік желіде діни топтар бар, сол топтарда арнайы қайырымдық қорлары бар, барлығы осы онлайн құрбан жобасын жүзеге асыру үшін арнайы қорлар ашып, мал бағасын барлығын жасап жатыр. Сол себепте енді қазіргі таңда осындай Ақтөбе өңірдегі мешіттерде арнайы әр мешітте осы онлайн құрбанға жауап беретін бір адам тағайындалған. Ол адам мешіт имамы немесе найб имамы сол мешітте қызмет ететін адам. Егер құрбан шалам деген адам болатын болса, жаңағы әлеуметтік желілерде ол кісілердің аты жөні және байланыс телефондары жарияланды. Мүфтияттың сайттарында, мешіт сайттарында сол жерден қарап, сол кісілерге хабарласып, өзінің қаржысын жіберсе болады, ол кісілер малды алып, сол кісінің атынан құрбан шалатын болады. Жалпы өзінің үйінде шалып, мұқтаж жан болса, мысалы, танысы, туысы болса, таратып беруге бола ма бұндай жағы? Енді мүмкіндік бар оған. Ешқандай ешкімге тыйым сала алмайды. Егер малды алып, өзінің үйінде өзім бауыздайым, өзім құрбандықты өзім шалам десе, мүмкіндігі бар, шалып, оның етін үшке бөліп, бір бөлігін өз отбасына, екіншісін туған туысы көршісіне беріп, үшіншісін мұқтаж жандарға. Енді қазіргі таңда туған туысты біздің қазақ халқында үйге шақырып беріп үйреніп қалған садақа ретінде. Бұл мәселе кішкене қазір пандемия жағдайында ауырырақ болып тұр, адамдардың көп жиналатындығы. Сол себепті мүмкіндігінше ол бөлігінде туған туыстарына апарып берсе болмаса, мұқтаж жандарға берсе болады өзінің қарауы бойынша. Жалпы енді біз бағдарлама барысында біраз әлеуметтік желілерді ақтарамыз, сұрақтар араймыз. Мынадай бір сұрақ түскен екен, құрбан айт күні қарсаңында бір күндік ораза ұстау бар екен. Арапа күні. Арапа күні бізде қазір 30 шілдеге келіп тұр. Сол күні ораза ұстау, ауыз бекіту сүннет амал болып табады. Ұстаса болатын мүмкіндік бар. Сол қандай, жалпы кәдімгі ораза сияқты ма бұл қалай? Уақытыңға уақытта білетін сияқты. Кәдімгі ораза сияқты, ораза дегеніміз таң намазынан ақшам намазына дейін өзіңізді ішіп жеуден тыю.
ішіп жеуден емес, жаман сөз, бұл тілдің барлық жер ораза ұстайды, сіз тіл көз барлығын тиясыз ол күні. Таң намазы кірерге 10 минут, 15 минут қалғанда ауыз бектесіз, шам намазының уақыты келгенде ауыз ашасыз. Қазіргі таңда, қазір таң намазы сағат 3:30-да кіретін болса, сіз 3:20-да ауызыңызды бектесіз, кешкісін 9-12-де ауыз ашасыз. Оны сәжде кезет болмаса, ораза кестесі деп жазса, әлеуметтік желілерде, Google-да шығат, сол жерден нақты уақытын қарап алып, ауыз бектіге болады. Жалпы енді осы мына Құрбан айт онлайн зияткерлік сайысына қарсы ойыссақ, бұндай сайыстарды алда да жалғасын таба ма, мысалға, өткізу ойларыңызда бар ма? Әрине, бұл зияткерлік сайыстар Аңсар орталығында 2019 жылдан бері өткізіліп келе жатыр. Ең алғаш ислам ғылым қалы, бабалар мұрасы осындай сайыстар өткізілді. Зияткерлік сайыстар одан кейін де Аңсар аруы, кимешек стайл өтіп келе жатыр. Және де дін мен дәстүр онлайн байқаулары тұрақты түрде жүргізіліп келе жатыр. Енді аталған жарыстардың барлығы офлайн форматта өткізілген бұрын. Енді қазіргі пандемияға байланысты онлайн форматқа көшіріп жатыр. Зияткерлік сайыстарда алдағы уақытта әрине өткізіліп тұратын болады біздерде. Біздің әлеуметтік желіде бақылап отсаңыздар өткізіледі. Ал қатысушылардың жасына шектеу бар ма? Қатысушылардың жасына шектеу 16 жастан бастап дедік. Әрі қарай шектеу қойған жоқ. Біз былтыр 2019 жылы жастар жылына орай 18 жас пен 29 жас деп алған тұғымыз. Қазіргі таңда 16 жастан жоғары деп алдық. Рахмет әдемі сұхбатыңызға. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған Аңсар ақпараттық талдау орталығының дінтанушысы Сұлтан Сабырбекұлы Жидебаев болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.